Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біздің арнада қызық әрі от шығарылым болады. Қазақстан құрамасына Магомед Адиевтің орнына неге Станислав Черчесов келді? Мұның арты неге апарар екен? Бізге тағы бір ресейлік маман керек пе? Жалақысы шынымен 1-2 миллион евро ма? Магомед Адиев Қазақстан құрамасының тарихындағы ең табысты бапкер. Бұл факт, оған сандар да дәлел бола алады. 21 матчта 11 жеңіс. Мысалы, Арно Пайперс 36 ойында тек 7 рет жеңіске жетті. Бірақ әр тарихтың аяқталатын кезі болады. Адиевке жаңа эмоция қажет болды және осымен өз шыңына жеткенін де түсінді. Елде болмаған мықты таланттар шықса бір жөн. Сондай-ақ, федерацияда Қазақстанға қатысы бар футболшыларды тартатын мүмкіндік те болды. Адиевтің өзі Қазақстан құрамасында қалатындығын болмаса, Ахматпен ұзақ мерзімді келісім шартқа қол қоятынын нақты ашып айтпады. Шамасы бұл мәселені өз бетінше шеше алмады. Шешенстан республикасының басшылығы оны команданың бас бапкері ретінде көргісі келді. Сондықтан ол бас тарта алмады. Ортақ таныстардан мынадай ақпарат естідім. Наурыздағы ойындардан кейін Магомед Мусаұлы туыстарына демалуға барғанда оған Ахматтың жаңа бапкер боласын деген екен. Бұл оның арманы және отан алдындағы борышы. Мұндай мәселелер оңай шешілмейтіндігін түсінген жөн. Олардың басшылығы Адиевті жіберуді сұрап, бізге бірнеше рет байланысқа шыққан. Сол кезде Қазақстан еуроға шығуға күресіп жатқан еді, сондықтан келісімге келу мүмкін болды. Адиев қалды, бірақ біраз уақытқа ғана. Содан кейін Ахматтың халі мүшкіл болып, премьер-лигадан ұшуға таяды. Бұл республика үшін футбол өте маңызды, сондықтан бірінші дивизионға түсуге болмайды. Қазір Қазақстан құрамасы қандай да бір турнирге шығуға жақын емес. Сондықтан Магомед Мусаұлын жіберуге болады. Жеңіс сыйлаған тылсым күш те жоғалды. Сонымен қатар киім ауыстыратын бөлмеде ойыншыларға жалынды сөздермен әсер ету де қиындай түсті. Өзгеріс қажет. Сондықтан федерация жаңа бапкер іздеуге кірісті. Тізімде қазақстандық бапкерлер болды. Бірақ бұл жолы да олар емес. Біздің басшылық ресейліктермен жақсы қарым-қатынаста, сондықтан олар тез арада Адиевтің орнына адам тауып берді. Тіпті Магомед Мусаұлының өзі Станислав Черчесовты ұсынғаны айтылып жүр. Мен мұны былай түсіндім. Біз оларға Адиевті бердік, олар бізге оның орнына бос және тәжірибелі маманды ұсынды. Оның үстіне қазақ тілінде түсінетін болып шықты. Черчесов Астанаға ұшып келіп, футбол үйіне соғып шықты. Содан кейін спорт министрінің қабылдауында болды. Мен мұндайды бірінші рет көріп отырмын. Министрліктің федерацияның жұмысына қандай қатысы бар? FIFA мен UEFA мемлекеттік құрылымдардың араласуын құптамайды. Тіпті федерацияда Адиевтің кететіні туралы білмеген. Олардың алдында дайын дүние тастай салыпты. Пресс-релиз және фотосурет. Міне осындай отставка. Сондықтан бұл тағайындауға байланысты сұрақ жетерлік. Енді Станислав Черчесовтың жалақысына байланысты. Ресейлік журналистер Қазақстан оған жылына 1-2 миллион евро ұсынғанын хабарлады. Евроға қатысатын құрамалардың көпшілігі бапкерлеріне осындай жалақы береді. Тіпті одан да аздары бар. Бірақ Черчесов 1,5 миллионнан аз ақшаға қызмет етпеген. Тек Ференцварошта шамамен 500 мың евро алды. Қазақстан футбол федерациясының бапкерге
мұндай қаражат беруге қауқарлы екенін білемін. Шамамен 10 жыл бұрын басқа ресейлік маман Юрий Красножанға жылына 5 миллион доллар жаудырған еді. Бірақ бұл ақшаны толықтай өзі алмағаны да түсінікті. Бізде бөлісу дәстүрге айналған. Сонда да тым көп секілді. Черчесов жаман бапкер емес. Әлем чемпионатының алдындағы жолдастық кездесулерде жеңіске жете алмаған сәтсіз кезеңінде болды. Бірақ бір ұнағаны ол стресске төзімді. Мундиаль алдында дүйім жұрт Черчесовтың кеткенін талап еткенде де міз бақпады. Қиын жағдайда да жұмыс істей алады. Мінезді. Ойыншылар одан қорқады және сыйлады. Керек кезде тілде табыса алады. Кезінде Артем Дзюбаның ебін тауып, ол мансабындағы ең үздік турнирін өткізген еді. Егер жағдай мәжбүрлесе, футболшымен бірге бір шуға дайын. Егер Денисовты жуынатын бөлмеге шақырып, сазайын бермекші болғаны есіңізде шығар. Біздің жігіттерге осындай қатал бапкер керек ау. Өткені тәртіп әрқашан бірінші орында. Егер Адиев тізгінен айрылып қалса, Черчесов оны қайтаруға қауқарлы. Дегенмен, бапкердің жөнсіз қызметтен босатылуы мен оның түсініксіз тағайындала салуы сұрақ тудырады. Адиев пен Армения және Әзербайжанға қарсы ойынға қалуды келісуге болатын еді. Құрамды сол жасақтады ғой және нәтиже де маңызды. Әйтпесе, мемлекеттің ақшасы неліктен шашылып жатыр? Қатарынан 4 рет жеңілу үшін бе? Әділет Барменқұлов, Андрей Дугин, Рафаэль Гарибян, Ғани Қайназаров, Болат Адамбеков және тағы басқалар елдің беделі туралы ойламады ма? Олар үшін бастысы уақыт ұтып, матч өткізіп, қалтаны қампиту. Нұрдәулетов, Әлиев, Карпович, Шибурин қайда? Федерацияның ұлттар лигасы жаңа маусымындағы мақсаты қандай? Черчесовты тағайындаған екен. Мәжбүрледі деген күннің өзінде міндет соған сай болуы керек. Әр ойында жеңіске жету, лайықты өнер көрсету, не жеңілу 1-2 миллион евролық Черчесов осы мақсаттар үшін керек пе? Станислав Саламұлы Армения мен Әзербайжанға қарсы ойында құраманы тізгіндеуден неге бас тартты? Сол кісімен не Әдиев пен құрама қатарынан екі рет жеңілмейтін еді. Бұған сенімдімін. Нәтижесінде құраманың тізгінін бапкер ретінде көп қызмет етпеген агенттің қолына берді. Әдиевті Қазақстанға кімнің әкелгені де құпия емес қой. Бірінші Қарғандыға, ал содан кейін оны ол жақтан Барменқұлов алып кетті. Федерация су жүрек беделі жоқ. Орта қол еуропалық бапкерді бір апта құраманы жаттықтыруға мәжбүрлей алмайды. Не үшін онда ресми ақпаратты берді? Әзербайджан мысалы, Фернандо Сантушты ойынның келесі күнде бас бапкер ретінде таныстырды. Құрамамызды жаңарту керек. Біртіндеп ардагер ойыншылар командадан кетіп, көшбасшылар қатарына Зайнутдинов, Әліп, Чесноков, Самородов, Кеңесов, Әбікен енуі тиіс. Ойын жағынан емес, менталитет міне жағынан. Себебі шеберлік жетіспей тұрғанда, бірінші орынға рухты көтеретін қасиеттер шығады. Ұлттар лигасында мүмкіндіктеріміз аз болса да, үшінші орын алып, Б дивизиондағы орнын сақтауға болады. Қаншама қаражат құйып, соңғы орын алсақ, жанкүйерлер де қоғамда түсінбейді. Сондықтан Қазақстан құрамасын қазірден бастап, қолдап жігіттерімізге күш берейік. Осы көрсетілімнің ресми демеушісі Паримач Қазақстан. Тағы бір нәрсе айта кетейін. Еро 2024 турнирінің алдында MetaRatings.kz порталы үлкен бір жарыс ұйымдастыруда. Әр ойынның нақты нәтижесін тауып, басқа болжам берушілермен бәсекелесіп ақша табуға болады. Қатысу тегін, бар болғаны MetaRatings.kz сайтына кіріп, тіркеуден өту. Болды. Сәттілік!